Биыл Қарағанды облысында алғаш рет енгізілген егістілік алқаптарды цифрландыру жүйесі өнімділікті 50% арттырды. Ауыл шаруашылығын цифрландыру бағдарламасын Нұра және Осакаров аудандарының диқандары жүзеге асырды. Нәтижесінде сынақ түрінде егілген алқаптардан өнім әр гектарына 40-60 центнерден жиналды. Қарағандылық фермерлердің айтуынша, сандық технология ең әуелі еңбек өнімділігін арттырып, материалдық шығындар мен қаржы үнемдеуге мол мүмкіндік берген. Мысалы, тыңайтқыш, гербицид, жанар-жағармай аз жұмсалған. Енді олар келешекте барлық егін жайды цифрлық жүйеге көшіруді жоспарлап отыр. Еліміз бойынша егістік алқаптарға сандық технологияны енгізген 9 шаруашылық болса, соның екеуі Қарағанды облысында. Бұл алқаптарда жердің температурасы мен ылғалдылығын көрсететін метеостанцияларды орнатылған. Цифрлық технологияларды енгізгеннен кейін шаруашылықтардың жұмысы өте жеңілдеді. Ол тек қана өнімділікті жоғарылатумен қоймай, жанар-жағармайға жіберілген шығынды азайтты 20%-ға. Биылғы жылы екі шаруашылықта цифрлық технологиялар енгізіліп жатса, келесі жылы 5 шаруашылықта енгізілу жоспарланып отыр.